Астана Бурабай автомагистраліндегі төлемақы алу жүйесі қалай жұмыс істейді? Бұл сауал осы жолдың тұрақты көлік жүргізушілерінің базынасына айналды. Бұған дейін бірқатар жүргізуші әлеуметтік желіде бекеттердегі төлемақының әртүрлілігі жайында жазған болатын. Бірі 250 теңге төлесе, енді бірі бір бағытқа 400 теңге төлеген айтып шағымданды. Тіпті редакциямызға хабарласып, осы сұрақтың анық қанығын білуді сұрағандар да бар. Сондықтан бұл мәселені Қазавтожол компаниясы өкілінен сұрап білдік. Оның айтуынша төлемақы алу жүйесі күні-түні жұмыс істеп тұрады. Жеңіл көліктер үшін бір бағытқа төленетін ақының құны 200 теңге. Бекеттердегі камера әр темір тұлпардың нөмірін анық оқиды. Тек кірден көз ашпаған көлік нөмірлерін дұрыс оқымай, аппарат жүйесінде ақау болуы мүмкін. Ондай жағдайда терминалдағы операторды шақыру деген батырманы басып, маман көмегіне жүгінуге болады, дейді компания өкілі. Сути Бурабай жазғы демалыс кездерінде көлік құралдарын көп жүруіне байланысты төлемақы алу бекеттерінде кептелістер болады. Пайдаланушылардың төлемақы қабылдау бекеттерінде көп тұрмас үшін шлагбаумдарды ашып тастап төлемақысыз өткіземіз. Жол жүріп өту ақысы төленбеген жағдайда төлемақы алу жүйесінің жадында сақталады. Келесі келгенде ақылы участокқа төленбеген жүріп өту құны келесі жолға көшіріледі.